Сәлем достар, бүгінгі видеода дәл осындай баннерді Figma'да 5 минутта қалай жасауға болатынын көрсететін боламын. Олай болса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдымен Figma'ға кіріп, өзімізге осындай төртбұрыш пішінді жасап аламыз. Және сол төртбұрыш пішінге Fill деген жерді басып, сол жерден үшінші тұрған градиентті таңдаймыз. Осы градиент арқылы біз осы төртбұрышқа қазір түсін береміз. Градиенттің екі басындағы түске барынша ашық түсті береміз. Менің жағдайымда мен көк түсті таңдадым. Сіздер өздеріңіз қалаған түсті таңдауға болады. Я болмаса основной қоятын суретіңіздің түсіне сай түс таңдасаңыз болады. Екі басына ашық түс бергеннен кейін ортасына осындай үш жерден қосымша түстер береміз. Ол да осы түс, бірақ более қанығырақ түсті қоятын боламыз. Екінші және сол жақтан саналды екінші және төртінші тұрған квадратиктің ішіне тоже бірдей түсті қоямыз. Алғашқы түстен сәл қанығырақ түс қоямыз және ортасындағы түске неғұрлым қанықтығы көп, яғни қою түс қоямыз. Осы көк түстің барынша қою түсін қоямыз. Осыны қойып болғаннан кейін біздің алғашқы төртбұрышымыз дайын. Енді осы объектіні копировать етіп, яғни көшірмесін жасап, дәл осыған қарама қарсы қоямыз. Қарама қарсы қойдық, осындай пайда болу керек, және осы екеуін алып группировать етіп, оны тағы да көшіріп астына қоямыз, және оны тоже бір-біріне қарама қарсы етіп қоямыз. Бір-біріне қарама қарсы етіп қойғаннан кейін біздің фонымыз дайын болады. Мінекей фонымыз дайын. Келесі кезекте енді өзіміздің затымызды қоямыз. Менің жағдайымда бұл, мен Nike'тың кроссовкасын таңдадым. Көк түстегі Nike'тың кроссовкасын қоямын және фонын өшіремін қазір. Figma'да заттың фонын қалай кесіп алу керектігін білгілеріңіз келсе комментарияға жазып кетіңіздер. Ал Photoshop арқылы кез келген объектінің фонынан кесіп алудың видеолары бар. Қазір видеоның оң жақ бұрышында сілтемесі шығады, міндетті түрде өтіп көріп алыңыздар. Мінекей біздің затымыз дайын қоятын. Енді біз бұған үстің және астыңғы линия, бұл бізде неон лампа сияқты болып тұр. Сондай эффект беріп тұр. Сол үшін бізге астын және үстінен жарық түсіп тұрғандай әсер жасауымыз керек. Ол үшін объектіні таңдап, эффекттің ішінен inner shadow дейді, яғни внутреннее свечение дегенді таңдаймыз. Және астына және үстінен бізге неоновый лампадан жарық түсіп тұрғандай әсерін жасаймыз қазір. Мінекей осылай ақ түспен разметиясын беріп, мен жағдайымда осындай параметрлер болды. Енді сіз өзіңізге көзбен көріп, қалай дұрыс деп ойлайсыздар. Сондай параметрларды қойып сақтайсыздар. Мінекей осымен біздің видеомыз дайын. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.